Қарабатандағы қайғылы жағдайдың қорытындысы жарияланды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі құрған комиссияның тексеруі нәтижесінде адамның өліміне алып келген жағдайға жұмыс беруші тарап кінәлі екені анықталыпты. Ведомство таратқан мәлімет бойынша жатақханалардың ешқайсысы орталық жылыту жүйесіне қосылмаған. Сондықтан жұмысшылар әр бөлмеде жеке жылытқыш құралдарын пайдаланған. Оттың тұтануына электр жүйелерінің шамадан тыс қызуы себеп болыпты. Жұмыс беруші тарап бүгінгі таңда ажал құшқандардың отбасына 50 миллион теңге көлемінде жәрдем көрсетуге уәде берген. Айта кетейік, наурыздың екісі күні Қарабатанда жатақхана өртенген болатын. 7 адам көз жұмып, 4 адам ауыр халде ауруханаға жеткізілген еді.